Қарағанды су қоймалары коммуналдық мемлекеттік мекемесі де Арыстағы ағайынға жылу жинап жатыр. 30 адамнан тұратын шағын ұжым бір күндік жалақыларын аударған. Жалпы бұл мекеменің өкілдері облыстың барлық аудандарында бар. Олар қазір өз ауылдарындағы ағайын туыс, дос жарандарында осы сауапты іске тартып, көмек жинауға кірісіп кеткен. Қолда бар азық-түлік пен киім-кешекті Нұр Отан партиясы жанынан құрылған бекетке тапсыруда. Апат дегеніміз ұлт таңдамайды ғой, жас таңдамайды. Және қазақ қай кезде өзінің баласын далада шырылдатып қалдырған, қай кезде қиындыққа қалдырған. Сондықтан басты мақсатымыз осы кезде бір жеңнен құл шығарып, бір иықтан бас шығарып, бәріміз бірігіп, көтеріп, елдің еңсесін көтермесек, онда адамгершілігіміз қайсы. Жалпы ұлтты қазақтығымыз қайсы. Мен осы мақсатымыздық.